Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз қоршаған ортамен танысу пәнінен уақыт менің күн тәртібім тақырыбында сабақ өтеміз. Сабағымыздың мақсаты сөздік қорларын, өзін қоршаған орта туралы ойын жеткізе білу қабілетін дамыту. Сабағымызды психологиялық ахуалдан бастайық. Қайырлы таң басым, сендерге рахмет ойлағаның үшін. Қайырлы таң көздерім, сендерге рахмет көргенің үшін. Қайырлы таң қолдарым, сендерге рахмет жұмыс жасағаның үшін. Қайырлы таң аяқтарым, сендерге рахмет жүргенің үшін. Қайырлы таң достарым. Ал енді жаңа тақырыпқа назар аударайық. Бізге сурет берілген. Кәне, суретте не берілген айтайықшы? Дұрыс айтасыңдар, күн тәртібі туралы. Ал енді жануарлардың күн тәртібін тамашалайық. Саламатсыздар ма оқушылар? Менің есімім Үкі. Мен сендерді бүгін жануарлардың күн тәртібімен таныстырамын. Барлығымыз менімен бірге қайталайық. Сағат 7. Таңертеңгі уақыт. Таңертең. Бұл уақытта жануарлар ұйқыдан оянады. Кәне, аю, ұйқыңдан оян. Ұйқыдан оянған соң таңғы жаттығу жасайды. Таңғы жаттығу. Кәне, барлығымыз бірге аюмен таңғы жаттығу жасайық. Таңғы жаттығудан соң жуынады, қолын жуады, бетін жуады. Міне, қоян да жуынып жатыр. Тістерін тазалайды. Жуынады. Сағат 8-де таңғы астарын ішеді. Кірпі де қосылыпты. Тиын да. 8:30-да мектепке қарай жолға шығады. Тоғызда сабақ басталады. Мұғалім, оқушылар. Сабақ біткеннен соң оқушылар үйлеріне қайтады. Яғни жануарлар үйлеріне қайтып барады. Сағат 1-де түскі ас. Яғни бұл күндізгі уақыт деп аталады. Жануарлар түстеніп отыр. Түстеніп болған соң демалады. Түскі ұйқыға кетеді. Түскі ұйқыдан тұрған соң ойын ойнайды. Серуендеп шахмат ойнайды, немесе үй шаруасына көмектеседі. Үй тапсырмасын орындайды. Бір-бірлеріне көмектеседі. Ауланы тазалап, үйді тазалайды. Түстен кейінгі ас уақыты. Сағат 5-те. Түстен кейінгі астарын ішіп отыр. Түстен кейінгі астан кейін серуендейді. Сағат 7-де кешкі ас уақыты. Кешкі астарын ішеді. Бұл уақыт кешке деп аталады. Кешкі астан соң демалады. Ойын ойнайды. Кітап оқиды. Сурет салады.
әрқайсысы өздеріне қызықты уақытты өткізеді. Сосын жуынады, тістерін тазалайды, беттерін жуады, жуынады. Кешкі сағат 9-да барлығы ұйқыға дайындалады. Кешкі уақытта ұйықтайды. Қайырлы түн. Сағат 12:00, яғни түнгі уақыт. Сау болыңдар. Кәне уақыттарды есімізге түсірейік. Таңертең, күндіз, кешке, түнде. Ал енді оқушылар тапсырма. Бірінші өзіміздің күн тәртібімізді апайға айтамыз. Екінші апта күндерін есімізде сақтаймыз. Ал енді оқушылар кері байланыс. Сабақты жақсы түсінсек жасыл түсті, жартылай түсінсек сары түсті, мүлде түсінбесек қызыл түсті жібереміз. Назарларыңызға рахмет.